достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, бүгінгі видеомыз айран мен химик май туралы болатын болады. Бұл айран мен екеуінің қоспасын дайындайтын боламыз. Бірінші айранды құямыз. Міне құйып қойдым. Бірінші айран, бір кесе айран. Сосын бір қасық май. Қазір құйып аласын, жалғастырамыз. Бір қасық май. Бір қасық май. Осы бір қасық майды айранға құямыз. Сосын бұлғаймыз. Бұлғап аламыз. Бұлғап аламыз. Бұлғап аламыз. Бір қасық май, сосын және бұлғап аламыз. Бұлғап, жақсылап бұлғап аламыз. Бұл үш қатуды кетіреді, яғни бұл тәжірибеден. Мен өзімнің тәжірибемнен өткен. Мен жолдасыма осыны бердім. Іш қатып, ауырып, іш ауырып жүрген кезде, іші қатып қалып, туалетке бара алмай жүрген кезде осыны бердім. Осыны ішіп алғаннан кейін сразу бірден ішін босатты. Яғни ішектегі артық заттарды босатты. Сіздерге де кеңес беремін. Кез келген айранды алсаңыз болады. Осылай айранмен шимишік майды араластырасыз, сосын ішіп аласыз. Ішкен бойда үш қатыруды кетіреді. Жақсы болып қаласыз. Бұл көбіне үлкен кісілерге арналған. Ал кішкентайларға, мектеп жастарына, балдарға бергіңіз келсе, ол кезде айранды өзін бірнеше рет берсеңіз, айран үш қатуды азайтады. Ал бұл қоспа үлкендерге арналған. Жақын арада мен кішкентай балалардың, айлық балалардың және бір жасқа дейінгі балалардың, яғни туғаннан бастап бір жасқа дейінгі балалардың видеосын, үш қатуды қалай кетіретін видеосын шығаратын боламын. Үш қату неден болады? Үш қату ол дұрыс тамақтанбағаннан, яғни сіз қою тамақты көп жеп қойсаңыз, және де деген ағзаға зиянды, ішектерге зиянды, қорытылмайтын тамақтар жеп қойсаңыз, содан болады. Ең бірінші үш қатудың, яғни алдын алу керек. Тамақ ішіп отырған кезде сұйықтықты тамақпен бірге ішпеу керек. Шайды немесе суды. Тамақ ішер алдында 45 минут, тамақтан кейін 45 минут ішуіңіз керек сұйықтықты. Сол кезде сіз үш қатудың алдын аласыз. Және таңертеңгілік жылы су, қайнаған жылы су ішіңіз. Таңертеңгілік тұра сала ашқанында. Сол кезде ол сіздің асқазаныңыз, ішекті барлығын тазартып шығады ол су деген. Алма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойыңдар. Мен шабыт аламын содан. Сау болыңыздар, достар. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.